Қадірменді телекөрермен, біз тікелей эфирдеміз. Бұл ұйқым келмейді бағдарламасы. Бүгін бізде Қазақтың қайсар қызы, батыл қызы және патриотты қызы, Қазақтың керемет әндерін, қазақи әндерін ақшына келдіріп орындап жүрген Наркенже ханым. Өзіңізді көргенімізге өте қуаныштымыз. Енді ғана қосылған көрермендерге айтарымыз, біз тікелей эфирдеміз қадірменді телекөрермен. Бейнебаян туралы сұрағым келіп отыр. Осыдан бір жылға таяп қалды ау деймін, иә? Ей махаббат бейнебаяны. Бұл бейнебаянды көрген кезде бір ерекше махаббат хикаясын, бір тарихты көргендей болды. Осы бейнебаянды өзіңізден сұрайықшы. Бұл бейнебаян... Бұл бейнебаян... Өмірлік тағдырға... Біз тағдырдан алып түсірген біз. Тағдырдан алып түсірілген. Тағдырымыздан алып... Вокзалда алмаз атып тұрған қыз, ол сіз. Иә. Қасымдағы жігіт, сол жолдасым қазіргі. Қасыңыздағы жігіт, ол... Қазіргі. Иә. Ол кезде екеуміз алғашқы махаббат болып сол вокзалда алмас атамыз, ол маған көмектеседі. Қай жылдар ол? 98 ба, 98, сол 98. 98-ші жылдар шамамен, иә? Сіз міне вокзалда алмас атасыз. Иә. Ол кісі сізге көмектеседі. Иә, көмектеседі. Сол екеуміз енді қыз бен жігіт болып жүреміз. Сіздің алғашқы махаббатыңыз, яғни. Содан екеуміздің тағдырымыз екі жолға айналып кетеді. Екі жолға кетеді. Қалай? Наркенже ханым. Мен айтып беріңізші енді. Көп жерде жауапсыз қалады. Бүгін айтсақ қалай қарайсыз? Мен болады ғой. Жаңа айтып отырмын ғой, сол қызды жаңағы тағдыры, бәрі сол тағдыр дегеннен басталады. Мен басқа жігітке тұрмысқа шығып кетемін. Сосын ол кісі қалып қояды. Бұл кімнің таңдауы? Тағдырдың таңдауы. Тағдырдың таңдауы. Тағдыр. Енді айтады ғой, Алла мен істейм, пенде бір-бірінен көреді дейді да. Тағдыр ғой, маңдайдағы. Бейнебаянда ол жігіт сіздің жолдасыңыздың досы? Жоқ, ол... Олай емес па? Вообще ол кісі проводник болып жұмыс істейтін. А, тек проводник болып жұмыс. Проводник болып жұмыс істейтін, солай... Солай үлкен қызым дүниеге келді. Үлкен қызым дүниеге келгеннен кейін барып, арада сол 20 жылдан кейін, 18 жылдан кейін қосылдық қой, алғашқы махаббатымыз. Содан кейін осылай Алматыда жолықтық, Алматыда қосылдық. Содан Қызылордаға апарды мені, орамал тақты. Солай өміріміз солай жалғаса берді. Сосын Кеңес ағамыз, Кеңес Әшірбаев деген композитор ағамыз бар, сол кісінің барғанда осы әнді айтып берді. Сөйтіп жолдасым маған қарап, біздің тағдырымызға ұқсайды екен деп. Ал Наркенже ханым, ол кісінің ол кезде отбасы болмады ма? Болды. А, болды. Иә. Жоқ, ол кезде менен ажырасқанда ол кісінің, а, маған қосылғанда ол кісі ажырасып кеткен. А, оның алдында болған, иә? Ол кісі ажырасып кеткен. Сөйтіп жа Кеңес ағаң не барды, сол мен барсақ осы ән тағдырыңа келеді деп Қанат Дауылбаев ағам жазған екен. Осы әнді айтып жүрдім да, сосын жолдасым айтты осы. Білмеймін енді, жолдасыма сездірді ма? Өзі негізі біз айтамыз ғой, адам асыға ма? Бәрі қараш өз орнымен келді деп айтамыз ғой, бірақ соның бәрін Алла істейді ғой енді, қарап тұрсаңыз. Осы клип түсіргенге дейін асықты. Клип түсірейік сол әнге, сосын мен ойлаған басқа бір әнге түсіріп көрейік деп та, сосын жолдасым өзінің ұсынса, осы біздің әнімізге клип түсірсе қалай болады деп. Сен осылай осындай Әй махаббат деген клип шықты. Өзі де түсті ғой бейнебаянға, иә? Иә. Соңғы бір бейнесі, сондағысы бір әдемі көзқарасы осы бейнебаянда қалып тұр ғой. Иә. Ағамыздың. Иә. Енді бұл әннің сөзіне үңілейікші. Енді тағдырыңызға бір әсер еткендей болып көрінеді. Махаббатымыз баянсыз болады ау деген қорқыныш. Неге бұл сөздер бұл әнге қосылды? Енді ол автордан сұрау керек, неге қосылған. Бірақ білмеймін, былай қарап тұрсаңыз, Әй махаббат, білмеймін, баянды ма, орта жолда өзіңмен жолыққан, енді былай қарап тұрсаңыз, жалғыз менің басымда емес сияқты бұл тағдырда. Жалпы енді көріп отқан әр адамның өзінің ішінде ғой сыры. Сол айтпақшы. Мен солай, өзім солай ойлайтынмын. Баянды ма, бұл баянсыз ба, орта жолда жолық тұрмыз деп. Енді соң осындай баянсыз болып тұр ғой. Негізі ол ой, ол ондай қорқыныш қайықтан шықты? Себепсіз... Осы Әбжаппардың, Әбжап...
баранымыз бар ғой, соның бір тойда отырып, ол өзі біле ма, білмей ма, білмеймін. Ән тағдырың айналады екен деген. Сөзі, мен негізі таразымын ғой. Біреудің сөзін, мысалы естіп алсам, міндетті түрде ол сөз не үшін олай айтылды? Сіз сөзге қатты мән бересіз ғой, мен білемін. Иә, қатты мән беремін. Не үшін ол олай айтылды, не үшін қалай деп. Кейін Яғни, неге бұл әнде сол сөзді қалдырдыңыздар? Баянды болмай... Сонда ойламаппын ғой, мен просто жолдасымның алып ұшып осы әнге клип түсірекші, осы әнді шығаршы деп өзі бәріне атсалысты. Аранжировкасына да өзі қашан дайын болады ол ән, клип қашан дайын болады деп өзі асықты ше. Кейін барып осы қайтқаннан кейін қарайсың ғой, енді естелік дедім бәрін сол кезде. Опа деп қалдым да. Шынымен ән тағдырын айналады деген. Алла тағала бір нәрсені сездірді ма дегенде ғой, иә. Асыққаны тектен текке емес шығар бәлкім ол кісінің. Бір солдай шығар енді. Сіздің жүрегіңізде, сіздің есіңізде бір бейне баяныңызда болайын. Сол бейне баян. Енді ол өзінің кететінін білмеген шығар енді, кетем осы әйтеуір осы бейне баянында жүрейін демеген шығар. Бірақ соның бәрін Алла алып кетті ғой. Иә, Алла тағала. Негізі Наркеже ханым қараңызшы, сіздің барлық термелеріңізде, жырларыңызда жалғыз қалған адамның мұңы сезіледі. Сондай бір барлығын деме қояйын енді барлығында, бірақ көбісінде сондай бір мұң байқалады. Өзіңіз оған мән бермейсіз бе? Мән бермейді екен мен. Өзім де кейде неге олай деп өзім не істеп қаламын да. Бірақ мен айтам ғой, әнді мен ондай қит болсын деп жазбаймын. Домбырамен ән айтатын болсам да жүрегім сұрайды сол әнді. Сосын сол әнді айтамын, сол бір екі рет айтамын, қоям болды. Даусыңызға келетін, яғни. Ал бірақ сөзіне мән беремін деп тұрсыз. Мен кейде ойлаймын да, жаңа сіз айтпақшы даусыңызға, кейде даусыма келмесе де, сол әнді сол қалайды. Жүрек қалап тұрса, ол өзі бәрі ретімен келе береді екен. Иә, солай болады. Өз жүрек сол әнді ұнап тұрса, жүрекпен айтады екенсің әнді да. Сондай. Енді ән туралы айтып отырмыз ғой. Қазір мүмкіндік бар ма бір ән орындап беруге? Жүрегіңіз қазір нені қалап отыр, қай әнді қалап отыр? Жүрегім қазір бос болып тұр. Студияда бір домбырамен... Сәлден соң, бір жарнама деген. Сәлден соң, иә? Жақсында... Домбыраны кеше жасылымды досым айтып еді. Енді домбырамен қалдың ғой деп. Домбыраны ұстасам бір кішкене қорқыныш бар. Бірақ сіздің жұбанышыңызда осы домбыра ғой негізі. Иә. Білем ғой. Просто енді жаныңызға дауанда осы домбыра береді. Серіңіз деп айтсақ та болады. Көп нәрсені есіме түсіреді. Мүмкін енді жаймен қалатын шығар деп ойлаймын. Бірақ сондай жаңағыдай жақсы адамның көп нәрсесі естелік болып қала береді екен. Енді бейнебаянға қайтадан оралайыншы, енді ол тағдырдан алынған бейнебаян ғой, тағдырға арналып түсірген бейнебаян Наркенже ханым, иә. Сол кезде ол тағдырдың таңдауы болып тұр. Қазір енді алып қашу деген тақырып, зорлық зомбылық та негізгі мәселе қойылып отыр ғой, тіпті президент те осы зорлық зомбылыққа байланысты қатты назар аударып отыр. Сол кезде сіз таңдау жасай алмадыңыз ба? Неге? Яғни қайтып кету бәлкім сіздің таңдауыңыз емес қой, ол азамат, бірінші азамат, яғни сізді алып қашып кеткен. Жоқ әлде ол қазақы ырым, қазақы тыйым? Менде мынандай не бар да, өткен мен өміріме мен артқыма бұрылмайын. Сондай қасиетім бар. Енді мен мүмкін ол кезде мен жас болдым. Менің ол кездегі жаңағы қызымның әкесі де жас болды. Мүмкін бізге мен айтып жатырмын ғой. 17 жаста болдыңыз, иә? Если менің дәл қазіргі мінезім болса, мүмкін мен бәлкім басқаша болар едім. Иә, ол кісіден де ажырасып басып едім. Алдағыны біз білмейміз ғой, иә. Солай айтпақшы, енді ол басынан ол нәрсені сізге басынан алып келейін десем, қайтадан менің 17 жасындағы өміріме 40 жасыма дейін сізге толық айтып беру керек болып тұр да. Оған әрине ол бір сағатқа сыймайды ғой. Бірақ алда болашақта Құдай қаласа осы YouTube каналына бүкіл Наркенженің өмірі деген сұхбат беріп сол. Иә, жарайды, енді ол күндер өтті. Арада 18 жыл, 20 жылдай өтті ғой енді. Ескі досыңмен деген хабарласқан азамат өміріңізді қалай өзгертті? Ескі досыңмен деп хабарласқан азамат. Жолдасым ғой. Жолдасым, иә. Айтып отыр ғой, мені ол
кісі бүкіл жақсы жаққа өзгерді. Жақсылыққа өзгерді. Мен нағыз әйел бақытын сыйлай білді десе. Нағыз әйел бақытын сыйлап айтып жатырмын ғой. Ол кісі дегенде қаншама жақсы қасиеттерді мен айтып жеткізе алмаймын. Бірақ жан дүнием соны сезіп ондай көзіме жас келеді. Ол кісінің не только әйел ұғындыру маған қаншама жақсылықтарды ашыланбау керек екенін ашыланған дұрыс емес екенін өзі сабырлы кісі еді сонда сол жақтағының бәрін үйретіп кетті ал қазір мен ештеңеге ашыланбаймын бәріне сабырмен қарайсыз иә соған тырысам үйретті сізге иә иә енді Қадырмен телегөрмен тағдырды талқылауға ешкімнің құқығы жоқ. Біздің де құқығымыз жоқ. Біз бұны өте жақсы білеміз. Ұйқым келмейді бағдарламасы өсекке жақын болмаса бір хейт, хайп іздеп жүрген бағдарлама десеңіздер, қателесесіздер. Бірден айтып өтейік. Біз бүгін халыққа қолдау білдірейік. Халықтың тарапынан Наркенже ханымға көңіл айтайық деген ниетпен бүгінгі бағдарламаны ұйымдастыру жайымыз бар. Енді әлеуметтік желіде түрлі дүние жазылады. Оны жазып отқан Бұл өзіміздің қарагөз қарындастарымыз, бәлкім әпкелеріміз, ағаларымыз, інілеріміз, қазақтың балалары мен қыздары. Байы кеше ғана кетті, бұл концерттетіп, тойда жүр, анау жүр, мынау жүр деген пікірлерде бар, жасыратыны жоқ. Дегенмен менің айтарым, қазақта керемет сөз бар ғой, біреу тойып секірет, біреу тоңып секірет дейді. Жетіскеннен ешкім концертте, жетіскеннен ешкім тойда жүрген жоқ. Оған да бір себеп бар. Біреудің қайғысын біреу ойнап жүріп, өткізеді деген да? Иә. Енді ол кісілер енді менің ішімдегі қайғымның қалай болып жатқанын білмейтін шығар, бірақ нәрсе айтамын. Мен жаңағы айтып жатырмын, жолдасымның үйретіп кеткен дүниесі көп қағидалары. Кейде бір комментарий, бір нені көріп, астына комментарий жазайын десе, қой берші не қыласың? Ол сенікі емес дейтін да маған. Сол айтпақшы, менің тағдырым ол кісілердікі емес. Иә. Мен ақыретке барсам, өзім барамын. Мен ешкім бармайды. Бірақ мен ойлаймын, өнер адам болғаннан кейін, мысалға сіздерге де бүгін мен жоқ дей алмадым, ол жолдасым бар кездегі қабылданып қойған концерттерді, шешімдер. Сосын мен ол кісілерге де жоқ дей алмадым, бірақ мен 40-сын өткізіп шықтым ғой. Иә. 40-сын өткізіп, сөйтіп шықтым. Онда да қазір енді көбісіне шығалып, көбісіне шыға алмай жатырмын. Кішкене денсаулығыма байланысты айтпақшы. Бірақ мен айтып кеткім келеді жаңағы қарындастар. Мен баяғыда осыдан бір 20 жас, көп нәрсені айта бермеймін енді. Ақыр сұхбат болғасын. 20 жасымда Кірквасының бір қызы бар тұғын. Есімін айтпай ақ қояйын. Мен соған хат жазатынмын. Енді адам өзінің кінәсін мойындағанмен ойлаймын ерлік. Иә. Мен ер азамат болып, жігіт болып хат жазатынмын. Оған да. 20 жасыңызда. Иә. Не себеп? Енді құрбы болғасын ол кездері болады ғой енді. Иә. Жігіт болып солай. Кейін мен кейін маған сондай хаттар келетін болды. Ол кезде телефон жоқ. Қағазбен жазамыз. Алмастың қасына қойып кетемін. Мен екен білмейді, бірақ сол кезде ойламаппын ғой, Алла көріп тұр бәрін. Алдыңнан алып келетін. Алып келетін. Өзіңе. Бірақ содан кейін барып жаңағы қандай хат келсе де мен елемеймін, бірақ іштей өзім кінәмді білемін. Сол үшін айтпақшымын, қандай дұрыс емес не көрсең де, оны мен ойлаймын, Алла сенің істегеніңді көріп тұр. Жоқ, көргеннен бұрын сен өзің істегенің кінәңнің жауабын осы неге алмай анаққа кетпейсің. Бірінші сіздің өміріңізді сүру керек ол адам. Сүру керек, содан кейін. Көру керек, содан кейін сізге бірдеме жазу керек деп есептеймін негізі. Сол айтпақшы, енді жас кезде бәрі болады ғой. Сондай, бірақ қазір жазып жатқандарға айтарым да, ол іштарыңыз пісса айтады ғой. Өзіңізбен айналысыңыз. Иә, өзіңізбен айналысыңыз. Тіпті айтар қолдауыңыз болмаса үндемей қойыңызшы Қадырмен телегөрмен деп те айтқымыз келеді, өйткені ауыз менің екен деп сөйлей беруге де болмайды. Телефон менің екен деп әр нәрсе жазудың алдында сәл ғана ойлансаңыз сізге сол жеткілікті. Керісінше қазақтың нағыз осындай батыр қыздарын, өнерпаз қыздарын, болмашы бір секеңдеп жүрген
әнші емес Наркенже ханым. Біз білетін қазақтың керемет әндерін насихаттап жүрген бірден бір әнші қыздарын менің ойымша қолдауларыңыз оласа маңызды. Және солай істеп жүрген көрермендерге біз бас иіп ерекше алғыс білдіреміз. Қадірменді телекөрермен, дәл осындай пікірде болған барлық көрерменге ерекше алғыс білдіреміз. Өйткені сіздер барда, Наркенже ханымның сіздердей қолдаушылары барда жасай береді, істей береді. Мен оған сенемін, өйткені бұл тағдыр. Бірақ мен ойлаймын, енді ол жаңағы комментарияң қайда жазылған білмеймін. Менің инстаграмда отырған менің тыңдармандарым өте маған қатты жанашы екен. Солай болсын жарды. Иә, соған мен өзім шынмен іштей разымын барлығына. Алла разы. Солардың қолдаулары, солардың айтқан сөздері барлығы сізге бір қанат күш беріп жатыр ғой. Иә, біз сізді сағындық, сіздің мұраңызды алып шықпайсыз ба дегенде іштей жан дүниемді қысып тұрған жоқсыздар ғой деп, бірақ өзімді қатпен сөйлесем, бірақ қуанамын іштей осы халқым барына, мен қуанамын.